Еліміздің бүгінгі ең басты жетістігі тәуелсіздік. Егеменді ел болып қалыптасқан мемлекет қарыштап дамып, аз уақыт ішінде қазақ елін дүниежүзі таныды. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев басқарған 30 жыл ішінде республика өңірлері өркендеп, дамудың даңғыл жолына түсті. Мәселен, Жамбыл облысында тоқырау жылдары тұралап қалған кәсіпорындар жанданып, мемлекеттік бағдарламалардың арқасында ондаған мың өндіріс орындары пайда болды. Нәтижесінде жұмыссыздық 4,9%-ке дейін азайды. Тәуелсіздік жылдары Жамбыл облысы да өзге өңірлер сияқты күрделі кезеңді бастан кешті. Экономика әлсіз, қолда бар өндірістер мен зауыттар әбден ескіріп, тоқтап қалған кезең. Сол кәсіпорындардың бірі Жамбылдағы қасфосфат өндіріс орны. Зауыт тұралап, мыңдаған адам жұмыссыз қалды. Өндірілген өнім мардымсыз, жалақыны уақытылы төлеуге қаржы жеткіліксіз еді. 2001 жылы біздің өнімді шығару көлемі 10 миллиард теңгенің көлемінде ғана. Ал биыл біз 2019 жыл былай қарасақ сол 140 миллиард теңгенің көлемінде шығайын деп отырмыз да. Соның бір былай қарасаңыз 14 есе көп. Еңбек өнімділігі биылдың өзінде біз әр жұмысқа шыққанда 20 миллион теңге болайын деп отыр. Бұның барлығы әрине мынау көрегендік саясатының арқасында деп ойлаймын. Облыстағы өнеркәсіп саласын дамытуда индустриалды инновациялық даму бағдарламасы басты құралға айналды. Бағдарламаның алғашқы 5 жылдығында 123 миллиардтан астам теңгенің 33 инвестициялық жобасы жүзеге асырылды. Нәтижесінде 5000 жаңа жұмыс орны пайда болды. Бағдарламаның екінші кезеңінде облыста 46 инвест жоба қолға алынған. Еркінбек Солтыбаев 1992-1996 жылдары Жуалы ауданының әкімі болып қызмет атқарған. Өңірдің сол кезеңдегі әлеуметтік-экономикалық ахуалы ардагердің әлі есінде. 90 жылдары біздің Сарысу, Жуалы ауданының бюджеттері 700 миллион, 600 миллион сондайдың есінде. Ал енді 10-15 есеге көбейді. Ол өйткені мына кәсіпкерліктер дамыды, кәсіпкерліктің не екенін білмейтін сол уақытта жағдай еді. Кәсіпкерлікпен қазір әркім айналысатын болды, салығын уақытын төлейтін болды, елдің сауаттылығы артты. Қазір аймақта шағын және орта кәсіпкерлік қарқынды дамып келеді. 1998 жылдары облыста небәрі 13 мыңнан астам кәсіпкерлік нысандары тіркеліп, онда 5,9 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Ал қазір нақты жұмыс істеп тұрған кәсіпкерлік субъектілерінің саны 63 мыңнан асты. Бұл кәсіпорындарда өндірілген өнім құны 321 миллиардтан асып отыр. Әлем мойындаған ел болдық. Қазақстанды елдің бәрі білетін болды. 20 елді қатарына қосылдық. Енді 30 елдің қатарына қосылған жұмыс істеп жатырмыз. Құдай қаласа одан болады ғой деп ойлаймын. Облыста соңғы 15 жылда білім беру саласын қаржыландыру 10 есеге өсті. Өңірде 1998 жылдан бүгінгі күнге дейін 87 денсаулық сақтау мекемесі, 96 мектеп, 50 балабақша жаңадан тұрғызылды. 1000 шақырымға жуық газ, 2000 шақырымдай су құбырлары жүргізіліп, халықтың қолайлы өмір сүруіне жағдай жасалды. Ал тұрғындардың өмір сүру ұзақтығы 65 жастан 78 жасқа дейін ұлғайып отыр. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Жамбыл облысы, Хабар 24.